қымбат Назерке, Таңшолпан, Ақерке. Қазақша есімдердің саны аспандағы жұлдыздардан да көп дегенге келісесіз бе? Расында ат қою үлкен жауапкершілікті қажет етеді. Бір есім тек ерлерге немесе нәзік жандыларға ғана арналған деп те айта алмаймыз. Сонымен есімдер жайлы қандай қызықтар бар және қандай есімдер жиі қойылады? Көрейік. Әрбір ата-ана нәрестесіне лайықты есім таңдауға тырысады. Батыр болсын деп Алпамыс, ғұлама дана болсын деп Абай, ақылгөй ана болсын деген ырыммен Ұлпан есімін қойып жатады. Тіпті ауа райы үйге келген қонақпен де байланыстырып түрлі ат беріледі. Көзіне түскен затты да адамның атына айналдыру салты тарихта жоқ емес. Мәселен, Саптаяқ, Көсеубай, Пістегүлдер де бар қатарымызда. Айтпақшы, флюра, фестиваль, бриллианттармен танысып жатсаңыз таң қалмаңыз. Елімізде өткен маңызды іс-шараларға байланысты да балаға түрлі есім беруге шеберміз. Бұған дейін естіген саммит, Азиададан бөлек өңірлерде Нұрлы жол есімді 13 адам болса, Астана есімді 25 азаматтың төртеуі Елорда тұрғыны. Ал мына 2 жасар бөбек 3 баланың кенжесі. Үйдегілер оны Бәйкең деп еркелетеді. Нағыз елордалық Бәйдібек Экспо өзге ұлдарымыздан ерекше дейді ата-анасы. Атамыз сияқты болсын деп, сонда да Бәйдібек деп солар атаның құрметіне қойдық негізі Бәйдібек атамыздың. Елімізде 2017 жылы халықаралық дәрежедегі үлкен осы айтулы Экспо көрмесі өтті. Экспо деген сөз содан қосылып кетті негізі. Түрлі спорт додаларын бақылайтын бейне инженер маман. Кейіпкеріміз Қазақстанда әзірге өз аттасымды кездестірмедім, жалғызбын дейді. 9 баланың 8-сімін негізі, есімім студент. Әкем кезінде осы Москвада оқып, осы өнер саласында оқып жүрген кезінде мен туған 45 жасында. Сол кезде жолдастары атымды студент деп қойғызды. Бір жағынан қызық, енді Қазақстан бойынша енді біреумін ғана мен. Былай көбі сұрап жатады, неге студент деп қояды деп. Көбіне түсіндіріп айтып жатамын, түсініп атады, ойнап та қалжыңдап та жүреді. Иә, студент мырзаның әкесі ел аралап жүріп, тағы бір сәбиіне ерекше есім берген. Қарындасым Саяхат есімі. Ол енді әкеміздің сол саяхаттап жүрген кезінде, көп елдерге барып жүрген кезде, сон Саяхат деп атын қойды. Статистика комитетінің дерегі бойынша, өткен жылы елімізде 192658 сәби дүниеге келсе, ата-аналар таңдаған танымал есімдердің алғашқы бестігі мынадай. Ұл балалардың 3578-іне Әлихан, 2885-іне Айсұлтан деген ат берілсе, Нұрислам, Рамазан, Әмір есімдері бұл тізімді жалғап тұр. Ал қыздар арасында Айзере есімі көш басында. Өткен жылы туған 4721 балақай Раяна деген есімге ие болса, Медина, Айша және Айару есіміне көпшіліктің таңдауы түскен. Жыл басынан бері 100-ден тарта балаға осы жылы қайталанбаған есім берілген екен. Олардың қайсысын сіз де өз сәбиіңізге арнар едіңіз? Ата-ананың міндеті балаға жақсы ат беру. Ендеше сіздің нәрестеңізге де көркем есім бұйырсын.